Жаз жайнатып, күн күлдіріп, біз лагерге барамыз. Жаздың жайдарлы алғашқы күрінде, нөмірі 5-ші орта мектепте жазғы лагер басталды. Жаз бойы 80-ге жоқ балаға арналған лагер 3-ші маусым күні өз жұмысын бастады. Ағымдағы жылдың 3-ші маусымнан бастап, біздің мектепте мектеп жанындағы лагер Күн Шуақ өз жұмысын бастады. Жаз бойы біздер 3 ауысым жоспарлап отырмыз. Әрбір ауысым 2 аптадан өтеді. Әр ауысымда 25-30 бала деп қамтылады деп ойлаймын. Сонымен қатар жаз бойы бастауыш сыныптардан 75 бала қамтылады. 17 мұғалім тартылды осы жазғы лагерге. Екі апта бойы лагердегі іс-шаралар жоспарда дайын. Балалар алдағы күндері Ақсайдағы көрікті және мәдени ойын-сауық жерлерге барады. Лагер жетекшілері де жазғы демалыста мектепте жұмыстануда. Рәміздер күніне арналған іс-шара өтті. Оқушылар викториналық сұрақтарға жауап берді. Сонымен қатар отанымызға байланысты, рәміздерге байланысты суреттер сайысы өтті. Жалпы лагер жоспар бойынша біздер өлкетану, аудандық өлкетану мұражайына, сонымен қатар Сарыарқа бассейніне, бүгін 5-ші маусым күні Орал қаласынан Қуыршақтар театры келеді балдырған деген, соның жаңа көрінісін тамашалаймыз, приключение Буратино. Сонымен қатар 7-ші маусым күні Саз мектебіне барамыз тамашалауға, онда да үлкен мерекелік іс-шара өтеді. Мәдениет үйіне барамыз. Мектепте ұйымдастырылған лагер жұмысы таңертеңгі сағат 9-да басталып, түскі сағат 12-ге дейін жалғасады. Мұнда келген балалардың көңілдері көтеріңкі. Шүрешілеулі ағым, тентек болмашыр ағым, секте демеден мұна, секте демеулі ағым, арма тұған бұртел ағы, аңгымеге сақу ақымына көме, тұмыза бөліп жүрмесі бұте тап. Негізінен лагерге келушілер бастауыш сынып оқушылары. Бір күні ойын ойнаса, екінші күні шығармашылық қарнайды. Көңілі көтеріңкі балдырғандар өнерлерін көрсетіп, биді билеп берді. Жалпы Бөрлі ауданының 24 мектебінде 4284 оқушыны мектеп жанындағы лагермен қамту, 5179 оқушыны пәндік алаңдармен қамту жоспарлануда. Мектеп жанындағы лагерлерде тамақтану ұйымдастырылмайды. 3-ші маусымнан бастап 26-шы шілдеге дейін лагер жалғасады. Қала сыртындағы лагерлермен барлығы 115 жекелеген санаттағы оқушыны қамту жоспарлануда. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.